Батыс Қазақстан облысында күн санап нәрестелерді дүниеге келу саны артуда. Бұл туралы өлкеміздегі перзентханалардың дәрігерлері мәлімдеді. Мәселен, тек қалалық перзентхананың өзінде күніне 15-20 сәби дүниеге келетін көрінеді. Біздің арна тілшілері өткен жылмен салыстырғандағы нәрестелердің дүниеге келу көрсеткішін бақылап айтқан болатын. Назар аударайық. Қалалық перзентхана дәрігерлерінің айтуынша ағымдағы жылдың 6 айында 2000 жарымнан аса нәресте дүние есігін ашқан көрінеді. Бұл өткен жылдармен салыстырғанда 10 көрсеткіш. Яғни еліміздің демографиясы артып, Қазақстан азаматтары көбеюде. У нас и по области и қазіргі таңда біздің тәжірибемізде өкінішке орай баланы ауыр босану жағдайлары көп кездесіп жатыр. Соның кесірінен кесірлігі баланы алып шығару оталар көп жасалып жатыр. Алайда ондағы балалардың салмағы 2-ден 5 келіге дейін жетуде. Бұл жақсы көрсеткіш. Әрине, 5 келі бала дүниеге келгенде ол дәрішілерге және анасына өте қиын болады. Алайда соған қарамастан біз күн сайын перзентханамыздан босанған аналар шығарып салсақ та, олардың орны бірден толып қалады. Республикада Қазақтан бөлек 130-тан астам ұлт пен ұлыстың өкілдері тұратыны баршамызға да белгілі. 2013 жылы өткізілген халық санағының қорытындысы бойынша тұрғындардың этно құрымы келесідей құралған. Дәлірек айтсақ, қазақтар 65, орыс ұлты 21. Ала шапанды ағайындарымыз өзбектер 3% құраса, украиндар мен ұйғырлар, татарлар және немістер саны 1% сәл асады. Қазақстан халықтары саны кәрістер мен түріктер 0.6% құрауда. Первая девочка, вторая. Менің бұл күнге дейін қызым мен ұлым бар, ал енді тағы да үшінші баламды дүниеге әкелдім. Әзірге мүмкіндік болғасын не қолдан басқа. Ең бастысы олардың аман есен өсіп, ел азаматы болғаны. Жалпы өзім Орал қаласының тұрғынымын. Осылай еліміздің демографиясына үлесімді қосқаныма шын жүректен қуаныштымын. Себебі бала ол сенің болашағың. Жалпы ресми деректерге сүйенетін болса, қазіргі таңда Қазақстан халқының саны 17 260 000 адамға жеткен көрінеді. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 1.5% жоғары. Адам санының артуы күн сайын дүниеге келетін нәрестелердің көптігімен байланысты. Саид Басар, Дәурен Дүйсенбеков, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы.